Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Бүгін қарашаның 8-ші жаңасы, бейсенбі. Аймақтың жетекші арнасында күндізгі жаңалықтар. Онымен таныстыратын мен Алданазар Нағымет, зорда аудармада Айткүл Садықова. Коммуникативтік бастамалар және стратегиялар қорының ұйымдастыруымен қазақ тілді бұқаралық ақпарат құралдарын ілгерілестіру және сапалы контент ұсыну тақырыбымен Digital Inforum 2018 семинары болды. Цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын ақпараттандыру мақсатында қолға алынған бұл жоба еліміздің 7 аймағын қамтиды. Негізгі мақсат қазақ тілді аудиторияға арналған ақпараттарда ұсынатын сапалы контент қалыптастыру. Семинарда электрондық құжат айналымы, блокчейн, криптовалюта тақырыбында ақпараттандыру жұмыстары жүргізілді. Болашақ IT саласының мамандары үшін семинар жақсы бастама болмақ, дейді ұйымдастырушылар. Блокчейн технологиялары бүкіл әлемдік экономиканы өзгертетіндей қауқары бар деген болжамдар бар сарапшылардың айтуы бойынша. Сондықтан қазір қызылорда жастарына осындай тамаша мүмкіндік болып тұр. Мейірімділік мекеніне арналған орталық. Талсуат елді мекеніндегі арнаулы қызметтер көрсету балалар орталығы еліміз бойынша үздік медициналық әлеуметтік мекеме болып танылды. Әрбір баланың қуанышын ұжымның жетістігіне балайтын мекеменің бүгінгі тыныс тіршілігін көзбен көріп келген тілшіміздің бейне материалы. Бір биіктен бір биік алқындырып, өмір сүргім келеді қалқын дұғап, ауырт бағық басса да бар енсеңді, жайдары боп жүресін жарқын күліп. Көңілдері жабырқау жандардың жүйкесіне салмақ болмасын деген алаң көңілмен жолдаған сауалымызға тосылмай тіл қатқан 12 жастағы Фархат бұл. Туғаннан осы орталықта тәрбиеленуді тағдырына жазған өрен жанына түскен ауыртпалықты өз өнерімен жеңген балалардың бірі сахнада сергек сөйлейді, әуелетіп ән шырқайды, нақышына келтіріп көркем сөз оқиды. Тәулік бойы тірек қимылы бұзылған балалардың бар жағдайын жасап, бәйек қағатын қызметкерлердің де көңілін бір сәт сергітетін серіңіз де осы. Жалпы Талсуат елді мекеніндегі арнаулы қызметтер көрсету балалар орталығында бүгінде 124 балаға стационарлық және жартылай стационарлық деңгейде қызмет көрсетіліп келеді. Жас ерекшеліктері 3 пен 18 жас аралығы. Олардың 54-і үйлерінен тасымалданып, күндізгі уақытта ем-дом шараларын қабылдаса, 70 бала осы орталықтың тұрақты тұрғындарына айналған. Тәрбиеленушілердің қатарында айлап, жылдап жақындарымен кездесіп тұратындар бар. Ал мұндағы 3 баланың нақты ата-анасының кім екені белгісіз. Бұл бағыттағы жұмыстарды соңғы 3 жылда ұдайы назарда ұстаған орталық директоры 40 баланың әлеуметтік статусын анықтапты. Біздің балаларымызға ең бірінші тәрбиешілер қарапайым дағдылардан бастап педагогикалық қызмет көрсетеміз. Балалардың өз-өзіне қызмет көрсете алуы, кеңістікте өзін бағдарлауы, есте сақтау, ойлау, тағы басқа барлық жаңағы қалыптаспаған бағыттағы жұмыстарының барлығын осы мамандар жұмыс жасайды. Балалардың денсаулығы, жұмыстардың нәтижелілігі, мамандардың біліктілігі және осы бюджеттен бөлінген қаржының мақсатты уақытысында игерілуі осы сияқты барлық құжаттарды біз комиссияға ұсынып, соның нәтижесінде осы марапатқа ие болдық. Тірек қимылы бұзылған балаларға сауықтыру оңалту шараларының барлық түрлері ұйымдастырылған. Емдік дене шынықтыру мамандарымен бірге психолог, логопед, дефектологтар түзету дамыту жұмыстарын үнемі жүргізеді. Соңғы үлгідегі жабдықтардың да тигізер пайдасы мол. Медикаментозды емнен басқа бейімедикаментозды ем түрлері де көрсетіледі. Оның ішінде емдік дене шынықтыру, уату және физио емдеу кабинетімен жабдықталған қамтамасыз етілген. Емдік дене шынықтыру кабинетіне келіп тоқталатын болсақ, қазіргі жаңа құрылғылармен жабдықталған, оның ішінде жүріп тұру техникасын жақсартатын тепе-теңдігін сақтауға арналған құрылғылар бар. Бұл құрылғылардың барлығының нәтижесінде балаларда оң динамикалық өзгерістер байқалады. Осы жылдың ішінде бізде 24 қызмет алушы дене қимыл қозғалысы жақсарып, оның үшеуінде жаңа көмек құралдар арқылы жүретін болған. Сондай-ақ мұнда тұрмыс жағдайына жақындатылған арнаулы әлеуметтік қызметтерді ұсыну жолға қойылған. Тәрбиешілер балаларды өз бетінше әрекет етуге баулиды. 10 жылдан бері балалардың сөйлеу қабілетін дамытып, олармен жиі пікір алмасатын Нұргүл Рүстекова әрбір баланың жетістігіне қуанатын жандардың бірі. Айна алдында баламен артикуляциялық жаттығулар жасаймыз. Бұл
баланың тілінің, ернінің қимыл қозғалысын жақсартады. Оқалау нәтижесінде 28 балада сілекей ауруы тоқтатылды. Қалған балаларымызда артикуляциялық жаттығулар нәтижесінде балаларымызда жақсы нәтиже көрсетті. Біздер енді неше түрлі ойын арқылы да жұмыс жасаймыз. Үйде пайдаланатын жаңағы туған күн кешінде ұйымдастырамыз, мысалға торт болады, соларды кесіп үйретеміз, осында үйде де пайдаланады да ондай жұмыстарды. Орталықта қолаяғы еркіне бағынбаған балалардан бөлек 31 бүлдіршін төсекке таңылған. Күн сайын олардың күтімін жасаған дәрігерлер аялы алақанмен баланың басынан сипауды да ұмытпайды. Өйткені оларға тек емдік шаралар емес, мейірімділікте соншалықты қажет дейді ақ халаттылар. Орталықтың ең басты жетістігі осындағы оңалту шараларынан соң 6 бала өз үйлеріне оралыпты. Міне, біз көрген үздік медициналық әлеуметтік мекеменің тынысы осы. Асқар Тәжиев, Талғат Сыдықов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар. Қаламыздың 200 жылдығы құрметіне шаһар басшысы Нұрлыбек Нәлібаев бірқатар сала үздіктерін мерекелік медальмен марапаттады. Мерекелік бас қосуға ұлттық мәдени орталықтар өкілдері мен спорт өнер саласының майталмандары арнайы шақыртылған. Жиында қала әкімі жыл өткен сайын жаңарып, жасарып келе жатқан шаһардың жетістіктеріне тоқталып, өңірдің дамуына өзіндік үлес қосып жүрген жандарға алғысын білдірді. Және сыр спортшыларының еңбегін айрықша атап өтті. Жыл басынан бері жерлестеріміз республикалық додалардан 396 алтын, 372 күміс және 410 қола медальді олжалапты. Ал әлем және Азия чемпионаттарында 37 алтын, 23 күміс пен 27 қола медальді жеңіп алған. Енді міне спортшылардың жүлде қоржынында тағы бір марапат бар. Сүйікті қаламыздың 200 жылдығына арналған мерекелік медаль. 200 жылдыққа Қызылордаға байланысты үлкен спорттан шаралар өтілді. Оны өздеріңіз білесіздер, бәйгеден болды, қазақша күрестен болып жатыр, тайкодан болып жатыр, үлкен іс-шаралар болып жатыр. Әрі осы бүкіл республикадан келіп қатысып жатыр. Бәрі өте қуанышты, ренжіме кетті бәрі де, үлкен деңгейде өтті. Спорт қадрларын облысқа, қалаға дайындап жатқан бізде жақсы қадрларымыз бар. Солардың өзі бүгін марапатқа ие болуы сөз жоқ, бізді қуантады. Әрине бұл соңғы марапат емес, бірінші марапат емес, әлде талай мұндай марапаттарға әлгі аталған мынау үздік спортшыларымыз және үздік жаттықтырушыларымыз және спорт саласында қызмет жасап жүрген талай майталман қадрларымыздың талай табыстарға жете беруіне мен сенімдімін. Шығарылымды жалғастырамыз. Арал ауданында мемлекет және қоғам қайраткері Құдайберген Сардановтың туған жердің тарихы мен танымын айғақтайтын жеке мұражай ашылды. Суреттер сыр шертеді деп аталатын бұл тарихи мұражайда теңіз төскейіндегі балық шаруашылығына қатысты деректер, фотосуреттер мен экспонаттар сақталған. Балықшылар отбасында дүниеге келген Саржан жастайынан еңбекке жақын болды. Алдына қойған мақсатына жетпей тынбайтын. Міне осы табандылығының арқасында арал проблемасын, теңіз жайын, балық шаруашылығына қатысты мәселелерді биік мінберлерде көтерді. Туған жердің тағдырын алаңдаған Құдайберген Саржан осылайша іскерлігімен көзге түсіп 1983 жылы Қазақ КСР балық шаруашылығы министрі болып тағайындалды. Бұл қызметті 10 жылдан астам уақыт абыроймен атқарып, ел дамуына айрықша үлес қосты. Бар ғұмырын осы балық шаруашылығына арнаған ағамыз міне өзінің табанды еңбегінің арқасында бүгін жанұясының жанынан ауданға көрнекті де келбетті де үлкен бір ғимаратты пайдалануға іске қосып жатыр. Бұның ішінде тарихи терең аралдың қойнауында әлі де сыры ашылмаған, қыры ашылмаған қаншама мағлұматтар барын баршамызға белгілі. Міне кішкентайда болса үлесін қосып келер ұрпақ осы арал өңірінде өткен арал өңіріндегі осы балық шаруашылығындағы игілікті іздерді жалғастырып келер ұрпаққа айту мақсатында міне із қалдырып жатыр. Арал балықшыларының өмірінен сыр шертетін бұл музейде Құдайберген Саржановтың айқын қолтаңбасы бар. Себебі теңіздің төл перзенті 1974 жылдан бастап балық шаруашылығына қатысты мәліметтерді іздестіріп экспонаттар жинады. Мұнда ата кәсіпке айналысқан балықшы қауымына қатысты барлық дүниелер бар. Теңізде туған текті тұлға мұражайды өскелең ұрпаққа тарихтан тағылым алсын деген мақсатпен аштым дейді. Мен мынаның барлығын тарихқа кіргізіп болғаннан кейін енді сол суреттерді қаланың ортасынан мұражай аштырдым. Аштыртқанмын. Ана жерде үлкен кеме бар, аралдың теңіздің мұрасы. Аналогы жоқ Қазақстанда. Соған 10 жыл жүріп мен аштырттым. Ана жерде таста жазылып тұр. Саржановтың аштырғанда. Енді соны мынаны далаға шығарғым келді.
қаладан даланың адамдары көрсін кім екенін, а жастар болса мына жерге келіп мектептің балдары осылай көреді. Мына заттардың ішінде менің шотыма шейін, ручкама шейін, анау 10 жыл пайдаланған столыма шейін, соның барлығын мұражай қылып қойдым. Бұл да сол балдарға, жастарға тәрбие дегендей. Арал теңізімен тікелей байланысты әрбір фотосуреттің өз тарихы бар. Әрі мұндай фотолар еш жерде жоқ. Мұражай жәдігерлері сонысымен құнды. Ұрпаққа өте қажет деп ойлаймын. Себебі ұрпақ ұмытпау керек өзінің ата-бабасын, тегін ұмытпау керек, қайдан шыққан осы балық шаруашылығы аралдың өзі ұғым арал теңізге байланысты ғой ұғым. Сондықтан барлығымыз да осы аралдан шыққанбыз, тегіміз. Сондықтан Саржан Құдайберген көкемізге Алла Тағала ұзақ ғұмыр берсін. Жаңағы қойып жатқан алған мақсаттары тағы да балықшылар аллеясын ашпақшы. Оған да біз қолғабыс тигізуге ұрпақтары дайынбыз. Теңіз төскейіне қатысты тың деректерге жастар қанық болу үшін алдағы уақытта тұрақты түрде экскурсия ұйымдастырылмақ. Тажмұрат Әлжан, Талғат Сыдық, Төрхан Қожахмет, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан. Қазалы ауданында өрелі өнер иесі талантты сазгер ақын әрі әнші Батырхан Нұрымбетовті еске алуға арналған ән тұмарым атты байқау болды. Тағылымды кеште Батырханның әндері әуелеп, ерте үзілген ән ғұмыр атты кітабының тұсауы кесілді. Сыр өңірі тума таланттар мен дауылпаз дарындардың құтты мекені қара шаңырағы алтын ордасы. Осынау кел топырақтан талай өрелі өнерелер шығып, қазақ бүгінде ән болып қалықтады, қияқа шарықтады. Солардың бірі өн бойына сан өнерді тоғыстырған сазгер, ақын, әнші Батырхан Нұрымбетов. Қазалыдың қарасы Түктібай бауында дүниеге келген ол жастайынан ән жырға жақын болды. Ауылдық клубты басқарып, өңірдің мәдениет саласының дамуына өлшеусіз үлес қосты. Кейін мектепке ауысып, шәкірт тәрбиеледі. Ол жақсы әке, жақсы дос бола білетіндей жігіт еді. 8 қырлы, 1 сырлы. Қай салада да Батырхан алдыда жүретін. Жарысқа барсақ та, қандай конкурсқа барсақ та, бүгін енді досымыздың жылында мынадай кереметте ән тұмар деген конкурс өткізіп жатырмыз. Ән тұмар әнін маған арнап жазған еді. Өз анар сенің кешіңді өткізейік, Бергебеттің ән тұмары еді, ән тұмар едің деп жүруші еді. Бірақ амалғанша Батырханымыздың бүгінгі еске алу кешінің тақырыбы ән тұмар болды. Аудандық әншілер байқауы Батырхан Нұрымбетовтің туған ауылында өтті. Өнер додасына 20-ға жуық талапкер қатысып, Батырханның әндерін нақышына келтіре орындады. Солардың бірі Майдакөл ауылынан келген өнерпаз Бағдаулет Мақсұтов. Батырхан Нұрымбетов керемет композитор. Өзім Қазақстан әнім емес, Ақ күлім, Айдина тағы басқа әндерін орындап жүр. Ауылда қай дейін деген күшті әндері бар, жақсы әндері. Байқау қорытындысы бойынша аудандық мәдениет үйінің әншісі Әмір Сарип бас жүлдені жеңіп алды. Жалпы Батырхан қамшының сабындай қысқа ғұмырында 40-қа жуық ән жазыпты. Солардың ішінде Гүлімсің, Ақ күлім, Ән тұмарым, Айдана, Туған жер, Алтынай, Неге неге, Қайтейін сияқты әндері бүгінде үлкен сахналарда орындалып жүр. Кезінде Қазақ эстрадасының жарық жұлдызына айналған Нәби Аймұратты танымал еткен Батырханның осы Гүлімсің әні болатын. Өкінішке қарай әсем әнімен елде елеңгіткен әнші де, әннің авторы да бұл фәнемен ерте қоштасты. Бірақ өлмейтұғын артына ән қалдырған ерекше дарын иелері тыңдарманның мәңгілік жүрегінде қалды. Өнер адамдары астана асып, жоғарғы қалаларға кетіп, сөйтіп, әрмен қарай өнерімді шыңдай түсем дейді. Бұл ауылда жүріп ақ өнерін шыңдап, өзінің туған топырағында ең соңғы демі қалғанша еңбек еткен, маңдай терін төгіп, ұрпақ шәкірт тәрбиелеп өткен азамат өнер тұнып тұрған жүрегімен ол өзінің ең соңғы ғұмырын былтыр ғана осыдан бір жыл бұрын Үрмәш Түктібаевтың 100 жылдығында Үрмәш туралы марш әнді орындап өмірінің соңғы күнін сөйтіп аяқтады. Сол бүкіл ауылда өтетін іс-шараларды сол Батырхан үлкен жауапкершілікпен атқарып, сол бірге елге өзін көрсете білді. Ол әр кез өзіне алынған жауапты істі жақсы атқаратын еді. Халқы, бүкіл осы аудан тұрғындары оны мәңгі есте сақтайды.
Аудандық мәдениет үйі қызметкерлерінің ұйымдастыруымен өткен еске алу кешінде Батырханның қызы Қызғалдақ әкеге сағыныш өлеңін оқып көпшіліктің жанарына жас алғызды. Өзіңізді іздеймін әр күн сайын. Өтті күндер, өтіп кетті талай ай. Есік жаққа қараймын әлі жоқсыз, тек сізді іздей бердім мен өт сайын. Кеште сондай-ақ Нұрымбетовтың ерте үзілген ән ғұмыр атты кітабының тұсауы кесілді. Жинақта өмірден ерте кеткен өнер иесінің туындылары топтастырылған. Міне, осылайша сырдың талантты тумасы өмірге қайта келгендей болды. Батырханның рухы мәңгі жасай бермек. Әкімжан Жолтаев, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Қазал ауданынан. Талдықорған қаласында Қазақстан Еуразия жүрегі атты Орта Азия мемлекеттері театрларының халықаралық фестивалі болды. Тамадаралық сайыс түркі жұртына ортақ тұлға көрнекті мемлекет қайраткері Темірбек Жүргеновтің 120 жылдығы мен Астана қаласының 20 жылдығына арналды. Өнер мерекесінде Нартай Бекежанов атындағы облыстық музыкалық драма театр қатысып, жағымда жаңалықпен оралды. Сахна шымылдығын 7-ші рет түрген халықаралық фестивальге Түркия, Ресей, Башқұртстан, Түркіменстан, Қырғызстан және Өзбекстан мемлекеттерінің театр ұжымдары қатысты. Біздің елімізден 6 театр барды. Айтулы шарада облыстық театрдың ұжымы белгілі жазушы драматург Рахымжан Отарбаевтың Нарком Жүргенов драмасын сахналады. Ассоциацияның президенті Қазақстанның еңбек ері Қасанәлі Әшімовтің шақыру бойынша біз осында сол спектакльді алып келдік. Жалпы 45-50 адамдай келіп осында өнер кеше өнер көрсетіп спектаклімізді көрсетті. Көрермен өте жақсы қабылдады. 6 күндік фестивальдің нәтижесінде облыстық театр ұжымы сыншылар алқасының жоғары бағасын алды. Мәселен, қойылымда Темірбек Жүргеновтің әкесі Қараның бейнесін сомдаған Бақытбек Алпысбаев ең үздік екінші пландағы ер адам бейнесі номинациясымен, басты рөлде ойнаған Сырым Әбдіразақов Темірбек Жүргенов рөлі үшін номинациясымен марапатталды. Ал театр заманауи Қазақстан драматургиясын сахнаға шығарғаны үшін номинациясымен марапат төрінен көрініп, қаржылай сыйлық алды. Осы жолы енді біздің ұжымның көрсеткен шығармасы жоғары биіктен көрініп деп айта аламын. Өйткені біз көпсін емес, көп мақтау алдық. Сыншылардың пікірін көрермендерден естігеніміз бізге дейінгі ойнаған театрлардың көбінде сын айтылыпты. Ал біздің ұтқанымыз осы тақырыпты ашу біздің еншімізге бұйырғандай болды. Өйткені біз Нарком Жүргенов деген Рахымжан Отарбаевтың спектаклін апарған болатынбыз. Және бұл спектакльде тарихи тұлғалар бізде орын алады. Соның ішінде Күләш Байсейітова, Шара Жиенқұлова, Ғабит Мүсірепов, Бусамаса Жүргеновтің өзі бар. Және бұл спектакльде бізде сол тұлғалар өздерінің жанды даусында Күләштар өлең айтса, Құрманбектер мысалға, ал Шара билеп көрермен деген енді залда ине шаншар орын болған жоқ. Ең соңында көрермендер айқайлап Жүргеновті сахнаға қайтадан шақырып, сол жерде шапанын кигізді. Сыр өңірінің тумасы Темірбек Жүргеновтің есімі ұлықталған фестивальде Қызылорда облысы әкімінің арнайы сыйлығы Башқұртстан мемлекетінің академиялық драма театрына бұйырды. Жалпы халық мынау Қызылорда облысынан арнайы келген делегацияның осылай облыс әкімінің номинация белгілеп, соған бір ауданның әкімі жері отырған өте жылы қабылдап, жылы лебіздерін білдіріп жатты. Міне, біз соны табыс ету барысында Темірбек Жүргенов жөнінде айтып өттік. Сол арқылы біз Темірбек Жүргеновті әрі қарай болашақ ұрпаққа насихаттау, оқытау мақсатында үлкен жұмыс жасалды. Бір сөзбен айтқанда, бұл сыр ел үшін, қазақ халқы үшін де үлкен шара болып өтті. Бұған дейінде облыстық театрдың жеткен жетістігі бағындырған белесі аз емес. Ең бастысы халықтың шынайы ықыласы. Талдықорған төріндегі фестивальде сахна майталмандары көрерменнің зор құрмет қошеметіне бөленді. Ерболат Тұрсынғожа, Бекболат Әбденов, Талғат Сыдық, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Мәдениет төңірегінде Ақжолтай жаңалық. Сырдың сыршыл ақын қыз әріптесіміз Толқын Қабылша Түркияның Адана қаласында өткен түркі әлемі және өнер фестиваліне қатысып қайтты. Түркі дүниесінің мәдени тұтастығын құнттаған мәртебелі фестивальге біздің елден 6 ақын қыз аттанғанда, солардың ішінде поэзия өлкесінде өрнекті өлеңмен дараланып жүрген Толқын Қабылшаның орны бөлек. Бауырлас ел ақындары бас қосқан шарада әріптесіміз Аманат күн кешемін ақын боп, өзегімде өлеңім секілді лирикалық өлеңдерін оқыды. Ал Анадолы еліндегі жұрсүйер қауым Толқынның толқынды туындыларын тебіреніспен тыңдапты. Өлең оқығанда мен байқадым, мына олар бізді кардаштар
бауырларымыз деп қабылдап, бір соншалықты жақындықпен біздің өлеңімізге сүйсіне көз тігіп және де айтты, сіздер өлең оқып жатқанда мынау қазақтың кең даласы, бажаны жазира көлі, мақпал тынысын сезінгендей болдық. Сіздердің сөз саптауларыңыз мынау өлең оқығандағы үндеріңіздің өзі таза тұнып тұрған сұлу сурет, көркем поэзия деп баға берді. Қазақ поэзиясының тегеурінін танытқан әріптесіміз Түркиядан бос қайтқан жоқ. Бауырлас елдердің мәдениетін дәріптеп, өнерін өрістеткендіктен достық белгісімен марапатталды. Сондай-ақ туындылары түрік тіліне аударылып, арнайы жинаққа енгізілген. Бұл өмірін өлеңмен өрнектеген ақын үшін үлкен мәртебе әрі жауапкершілік. Бұл сапар түрік тілде сақын жазушылардың арасындағы бір әдеби рухани қарым-қатынасты нығайтуға өзіндік үлесін қосқан және де осы әдебиет көкжиегіндегі ұлттық біздің әдебиетіміздің әр елдің өзіне тән поэзиясының қандай да бір көркемдік деңгейін бағамдауға мынау сөз өнерінің құдіретінің мынау түрік тілдес ақын жазушылардың арасында біз байқағанымыз біздің тіліміз өзге болғанмен мынау түпкі біздің қазығымыз мынау түркі жұртының ұрпағы болғаннан кейін бір-бірімізді ешқандай тәржімашысақ ұғып жаттық. Сырдың сыршыл ақын қызының бұл алғаш өнер сапары емес. Былтыр Әзірбайжан елінде өткен поэзия фестиваліне барып, Баку қаласында өнер көрсетіп қайтқанда, ал келер жылы Францияда өтетін жыр кешіне жолдама алып отыр. Шығармалары осыған дейін Әзірбайжан, түрік, испан тілдеріне аударылса, енді француз тілінде оқырманға жол тартпақ. Келесі күзде біз француз елінде дәл осылай қазақстандық ақындардың қазақ жастар заманауи поэзиясының француз тіліндегі аудармасының түп нұсқасының тұсауы кесілуіне арнайы шақыртылуға ұсынысты алдық. Біздің қуанатымыз осы қазақ әдебиетінің кеңестік одақтар көлемінде ғана емес, мынау біз бүгінгі таңда түбі бір түркімізді іздеп, түркі жұртын іздеп жатырмыз. Ортада рухани бір байланыстық, ынтымақтастық болса деп жатырмыз. Сол қадамдардың бір алғы шарты секілді мазмұнға толы бай сапар болды. Серпіліп қайттық. Ол нәзік болмыстың мықтылығын көрсетіп жүр. Өзгеше өлең өрнегімен қоса журналистика саласында толайым табысқа кенеліп келеді. Сондықтан әріптесімізге шалқар шабыт еселі еңбегінің жемісті болуын тілейміз. Елжас Әбділда, Талғат Әлменов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Ұлттық валютамыз теңгенің 25 жылдық мерейтойына орай аймақтағы екінші деңгейлі банк қызметкерлері арасында спартакиада болды. Жарыста 14 команда 300-ден аса қатысушы спорттың екі түрінен мықтыны анықтады. Банк қызметкерлері арасында салауатты өмір салтын қалыптастырып, бұқаралық спортты дамытуды көздеген шара дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келеді. Спортты жанына серік еткен қаржыгерлер биылғы спартакиадада волейболдан және шағын футболдан сынға түсті. Шаршалаңда шеберлік байқасам деген спортшылардың жас шамасына шектеу қойылмаған. Қатысушылардың қай-қайсысы да өз ұжымының намысын қорғап, спорттық дайындығын көрсетті. Қатысып жатырмыз. Енді бұл енді банк саласында жүрген қызметкерлердің бір-бірінің ауыз білушілігін ұйымдастырып, қарым-қатынасын жақсартып, осының бәрі үлкен себеп болады деп ойлаймын. Спартакиада біздің мына банк жұмысшыларының спортқа деген шынайы махаббаттары шығады. Осы жерде және спартакиада әрқайсының бойындағы жарысқа, күреске деген деңгейлерін көтереді. Сондықтан ұлттық банкке тағы да ризашылығымызды білдіреміз. Күндізгі ақпараттар реті осындай. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды kasserkan.kz-тен Қызылорда телеарнасының сайтына өту арқылы көре аласыздар. Ал қазір бүгінгі күнге арналған ауа райы болжамын назарларыңызға ұсынамыз. Ауа райы дерегінің демеушісі Арбат кешені. Бір мекен бар шаңырақ деп аталған сұлу сырдың сәніменен жасанған дастарханы ас мәзірі тым бөлек шаңырағы күн секілді дөңгелек. Арбат болып танғанды халыққа бұл күндері парқы биік нарықта, бұл кешенде не керектің бәрі бар, қонақ үй мен саунасы да қалыпта, лаунж бары, ретро клубы тағы бар, кел ендеше ләззат алсын жан сана. Ауданда күндіз 4 градус жылына, түнде 5 градус суықты көрсетеді. Қазалда ауа температурасы күндіз 5 градус жылы, түнде 4 градус нөлден төмен.
Байқоңырда сынап бағанасы күндіз 6 градус жылыны, түнде 3 градус суықты көрсетеді. Қармақшыда күндіз 6 градус жылы, түнде 3 градус суық болады. Сарыағашта ауа температурасы күндіз 7 градус жылы, түнде 2 градус суық. Сырдарияда күндіз 8 градус, түнде 1 градус жылыны көрсетеді. Шиелде сынап бағанасы күндіз 9, түнде 2 градус нөлден жоғары. Жаңа қорғанда күндіз 10, түнде 3 градус жылы болады. Қызылордада күндіз 8, түнде 1 градус жылы. АКШ доллары 371 теңге 19 тиын. Евро 426 теңге 46 тиын. Ресей рублі 5 теңге 63 тиын. Қытай юані 53 теңге 69 тиын.